Апталықтың екінші күні мектеп оқушыларының арасында тарих арқылы өнерге, тарих іздері мен жазбалары, киелі тарих атты тақырыптарында сурет байқауы өтті. Сонымен қатар шығармашылық жұмыстар, сайыс, эссе жазу конкурстары жүргізілді. Оқушылар осы жарыстарда және шығармашылық жұмыстарда өздерінің білімдерін көрсетіп, апталықтың қызу жүргізілуіне атсалысып жатыр. Бастауыш және орта буын сыныптарында өткеннің ізімен мектеп мұражайына саяхат жасалды. Бұл іс-шаралардың мақсаты оқушыларды отансүйгіштікке, туған жерді сүюге баулу. Сонымен қатар мектеп оқушыларының арасында Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері және өз өлкемнің тарихы туралы не білемін, Қазақстандағы тәуелсіздіктің қалыптасу кезеңдері туралы интеллектуалды ойындар ұйымдастырылды.